Құрметті достар, бұқаралық ақпарат құралдарының қадірлі өкілдері. Заманауи қоғамдағы ең өзекті қазіргі мәселе ол Қазақстан тарихының реформалауға байланысты бастамалар. Бұл салада өзгерістер жүргізудің бірінші қажеттілігі бар. Біріншіден, отандық тарих кешегі заманнан қалған ғылыми ой тұжырымдардан әлде арыла алмауында. Екіншіден, ақпараттық технологияның дамыған ғасырында Қазақстанның қалыптасқан мемлекет ретінде тарихи дүниетанымның мүлдем жаңа үлгілерін жоғалуда. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың Қазақстан 2050 стратегиялық тапсырмасына сәйкес бастама алғаны белгілі. Ұлт көшбасшысы ұсынысы жария етілген үстіміздегі жылдың 5 маусымында Қазақстан Республикасы мемлекет хатшысы Марат Мұхамбетқазыұлы Тажинның төрағалығымен отандық тарихшылардың жалпыұлттық жиналысы өткені белгілі. Қазақстан 2050 стратегиясында орын алған идеялар отан тарихы ғылымын кемелдендіруде сапалы түрде іске асырылатын жолдары анықталып, ғылымның дамуы бағытындағы кедергілері жою көзделген болатын. Ең бастысы, басқа кезеңдермен салыстырғанда, құрметті әріптестер, ғалымдарға мемлекет қолдау көрсетіп отыр. Біз ғалымдар оны жақсы түсініп отырмыз. Ендігі жерде менің әріптестеріме ғалымдарға ешкім идеологиялық шектеулер қоймай, керісінше оларға түбегейлі толық зерттеу жүргізу шаралар жасалады. Сонымен тұтастай жауапкершілік ғалым тарихшылар мойнына жүктеліп отыр. Былайша айтқанда, ғалымдар үшін кәсіби шынығу мен сын сағаты қатар келіп тұр. Ендеше, отандық тарихшылардың іс-қимылдарын жаппай жұмылдыру қолымыздағы барлық ғылыми және интеллектуалды әлеует мүмкіншіліктерді тиімді пайдалану қажет деп ойлаймын. Ведомствоаралық кеңейтілген кеңестің өткеніне бүгін міне мен арнайы санадым 56 күн толып отыр екен. Осы уақыт аралығында атқарылған жұмыстар жөнінде қысқаша мәлімет жасауға рұқсат етіңіздер. Атқарылған көлемді жұмыстарды Қазақстан Республикасының ұлттық тарихты зерделеу жөніндегі ведомствоаралық жұмыс тобы үйлестіріп отырғанын айтып кету керек. Осы кезең аралығында жұмыс тобының реформаны одан әрі жүргізу мәселелерін жан-жақты талқылаған 2 отырысы болып өтті. Жұмыстың атқарылуы Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігі, Мәдениет және ақпарат министрлігінің ұйымдастыруымен өтуде. Қазіргі таңда еліміздің 59 жоғары оқу орнында, соның ішінде 4 мемлекеттік, 9 акционерлік және 9 жеке жоғары оқу орындарында Қазақстан тарихы кафедрасы ашылып жұмыс істеуде. Білім және ғылым министрлігінің бұйрығына сәйкес зерттеу методикасы және методологиясын жаңғырту міндеттері қойылған оқу методикалық орталықтар ашылды. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде Орта Азиялық номадтық, яғни көшпенділер өркениетін зерттеу орталығы жұмысын ұйымдастырып отыр. Жалпы білім беретін мектептерге арналған типтік бағдарламалар мен оқулықтар сараптамадан өткізілді және жаңартылды. Байқасаңыздар, биыл ұлттық бірыңғай тестіде жалпы тарихқа деген өкпеназ естілмеді. Тарихшылар ұлттық конгресінің 2 мәжілісі болып өтті. Осы айтылған жаңа 56 күн ішінде енді қараша айында болатын ұлттық конгрестің келесі сессиясына дайындалық жүріп жатыр қазір. Ғылыми теориялық зерттеу саласында отанымыздың 1000 жылдық тарихын қалпына келтіру бойынша жұмыстар басталып, кешенді түрде жүріп жатыр. Ғылыми зерттеулердің үзік жарды жүргізу тоқтатуы, бір тұтас тарихи кезең көрінісін ұлы байтақ далада өмір сүрген қазақ халқы мен мемлекетінің қалыптасу этногенезін шынайы да нақты келбетін жасауға көмектесуде. Мысалы, соңғы кезде отандық археологтар оңтүстік Қазақстан облысының Сайрам елінде және шығыс Қазақстан облысында сақ кезең қорғандарының
құнды артефактілерін тапты. Маусымның келесі мәселе, біздің жасаған жұмыстарымыздың маусымның 29-3 шілде аралығында Қазақстан бойынша тарихшылардың жергілікті үкімет органдары өкілдерінің қатынасымен аймақтық жиналыстар өткізілді. Жиналыстарда жоғары оқу орындарының ректорлары мен ғылыми зерттеу институттарының директорлары баяндама жасап, ғалымдар жалпы қатысты барды деп айтуға. 29 шілде күні жас ғалымдардың зерттеу жұмысын үйлестіру міндеті қойылған республикалық жас тарихшылар ассоциациясы заңнамалық тіркеуден өтіп, өз жұмысын бастап кетті. Мемлекет тарихи институтында халық тарих толқында бағдарламасы жобасының талқылауына байланысты екі ғылыми семинар өтті. Мен осы кейбір азаматтарды көріп отырмын, сол семинарға қатысқан боласыздар. Онда отан тарихының ерте, орта және қазіргі заман кезеңдері көрініс тапты. Қазақстан тарихына байланысты тұрақты жұмыс істейтін мәліметтер базасы құрылып, ол қорында шетелдік орталықтар мәліметтері мен ғалымдардың тізімдерімен үнемі толықтырылып отырады. Осы жылдың маусым айында 23 жетекші ғалым Иран, Түркия, Ресей және Ұлыбританияның мұрағат қорларына жолдама алды. Ал бүгінгі күні 9 ғалым шетелден оралып, келесі топ ғалымдар шетелге кетуге дайындалу үстінде. Зерттеуші ғалымдардың шетелден әкелген дерек қорларын болашақта өз игілігіне жарату көзделуінде. Шетелдік ғалымдар мен ғылыми орталықтар және ғалымдар мен пікір алмасу мақсатында болашақ мемлекеттік бағдарламасы және жоғары оқу орындарының ғылыми әлеуеттері тиімді пайдалануда. Бұл арада университеттер және болашақ арқылы жас ғалымдар шетелге үнемі жіберіліп отырады кешенді түрде және олар біздің ойымызша біздің тарихқа көптеген пайда алып келуі тиіс. Ұлттық, яғни популяциялық генетика зертханасын құру мақсатында жас ғалымдардың құрамы топтастырылып, қазір арнайы зертхана ашылу мәселесі шешілу үстінде. Қазақстан тарихының көне заманнан тәуелсіздікке дейінгі кезеңіне байланысты базалық оқулықтар мен хрестоматиялар дайындау аясында тарихшы ғалымдардың екі тобы жұмыс істеуде. Оның құрамында тарихшылардан басқа белгілі саясаттанушы, археолог, философ және дінтанушы ғалымдар, мамандар жұмыс істеуде. Ұлттық тарихтың өзекті мәселелері журналын дайындауда материалдар қоры жинақталып, көркемдік дизайны нақтыланды. Мұрағат құжаттарында мәдени мұра мемлекеттік бағдарламасы бойынша шетелдік мұрағаттар мен кітапханалардан әкелінген құжаттар қорын орталықтандыру мақсатында сұрыптау жұмыстары жүргізілуде. Ол деректер автоматтандырылған ақпараттық электрондық каталогқа орналастырылып жатыр. Археологиялық және деректану ұлттық орталығы Қазақстан тарихы шетелдік мұрағаттары 18 және 19 ғасырдың бірінші ширегі басылымын дайындауға кірісті, оның 6 томы шығып, құдай жазса биыл 2013 жылы қалған 7-ші және 8-ші томы шықпақ. Тарих ғылымын реформалау бағытында іске асырылған жұмыстардың қысқаша көрінісі осындай. Осы төл тарихымызды реформалау, жаңаша әдістер, жаңаша методологиялар іздеу жұмысында ғалымдарға орасан зор көмек көрсеткен бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне, журналистерге шын көңілден ризашылық білдіреміз. Тыңдағандарыңызға көп рахмет. Не сумела преодолеть приверженность научным концептам прошлого, а с другой век информационных технологий июня текущего года прошло общенациональное совещание, расширенное совещание историков страны, на котором выступил то, что в отличие от прежних времен, государство пришло на помощь ученым. Причем никто перед обществоведами не ставит каких-либо идеологических ограничений, а наоборот, вы можете не поверить, я специально посчитал. Позвольте мне в сжатой форме информировать вас о проведенной работе за этот период, в ходе реформы. Организационную часть работы проводили Министерство науки и образования и Министерство культуры и эти частных вузов. Просто в форме информации я бы хотел сказать, что последние годы, особенно технических вузов, медицинских вузов, под различными предлогами методики и методологии исследования. В Казахском национальном университете имени Аль-Фараби организовали конгресса, которому уже начата работа. Просто порядка информации хочу сказать, что Национальный конгресс историков является общественным организацией и научно-исследовательских институтов,
но и общественные организации, такие как Национальный конгресс, Лига историков и другие. Стоит наедине за формирование казахского народа и государств, существовавших на просторах Великой Степи. Временно Казахстан и вносит огромную лепту формирование строительства независимого Казахстана. Информация. Хотел бы сообщить, что буквально вот за эти два месяца последних археологами страны были найдены центры, сообщила печать. С 29 июня по 30 июля текущего года стоит совещание историков и представителей местных органов власти. С докладами на совещаниях выступили и постоянно пополняется база данных зарубежных центров и список ученых, предметно занимающихся. Из отобрано 23 ученых-профессионалов для работы в зарубежных архивах Ирана, Турции, России и Великобритании. Подобрана группа молодых ученых с целью организации лаборатории популяционной генетики. Приступили к работе. Проведена инвентаризация архивных документов. Это очень серьезная работа. И данное сообщение размещено в автоматизированной информационной системе зарубежных архивов 18 век, первая четверть 20 века. 6 томов общественности хода реформ национальной истории и цели и задач. Спасибо от имени ученых. Благодарю за внимание. Қазақстанның тәуелсіздік алғаннан кейінгі 23 жылда тарихы жазылатын болды. Енді қалай ойлайсыз, осы екі оқулық бізге жеткілікті бола ма? Бірінші, Қазақстан тәуелсіздігін алғанға дейінгі тарихын бір оқулыққа біз сыйғыза аламыз ба? Және 23 жылдық тарихты бір оқулыққа беру қою әрине көп пе әлде аз ба, оны да білмеймін. Екіншіден, мысалы Ресей Федерациясының құрамына кіретін татарлардың өзі тарихи оқулықтарды жазған кезде татар тарихы және Татарстан тарихы деп екіге бөліп жазды. Қайсысы татардың тарихы, қайсысы Татарстанның тарихы екендігі. Бізде осы оқулықтар жазылған кезде оның басында Қазақстан тарихы бұрынғы атаумен атала ма, әлде қазақ тарихы және Қазақстан тарихы деп екіге бөлініп көрсетіле ме? Осындай мәселе. Және де бүгінгі таңға дейін осы Қазақстан тарихы оқулықтарында көптеп бір кездесетін әлі түйткілі шешілмеген мәселе, Қазақстанның шекарасы 1991 жылы сызылды деп келетін жолдар бар. Ал 1991 жылы біз мемлекеттілігімізді алып тәуелсіздігімізді жариялаған шекараны сыздық. Бірақ менің негізінде сыздық, ол көрсетілмейді. Ол әлімхан ермектердің алашарыстарының кезінде Ленин мен Сталинмен отырып, екі сағат отырып жарысып, Қазақтың шекарасын алып қалғандығы жөнінде ол нәрсе көп айтылмайды. Неліктен Қазақстан тарихи оқулықтарында алаш арыстарының есімі әлі де өзінің бағасын ала алмай жүр. Ол алдағы жазылатын дүниелерде ескеріле ме? Осы мәселені сұрағым келген. Рахмет сізге алғаннан. Жақсы, жалпы ғылымда өзі дискуссия деген көп болады, ол жүре беретін жағдай. Бірақ біз балаларды, әсіресе жастарды, студенттерді, мектеп оқушыларын шатастырмай қатты бір негізгі оқу жазып беруіміз керек. Сондықтан осы мәселе көтеріліп отыр. Бірақ сонымен қоса біз тағы да бір топтарды қарап жене бастадық. Әлем тарихы, Орта Азиялық мемлекеттер тарихы деген және мына тарихтың өзі сала-саласы көп болады, солар туралы жаңаша оқулықтар жазыла бастайды. Осы екі оқулықпен тоқтамайды мәселе. Оған авторлар дайындала бастады, қазір тізімдері жиналып тұрып жатыр. Тек өкінішке қарай мына тамыз айы болғасын көбі демалыста жүр, бірақ дегенмен жұмыс жүріп жатыр. Екінші мәселе, вот мынау сіздер жаңа осы кейбір біздің журналистер бір жақсы көретін сұрағы бар. Осы тәуелсіздік тарихты жаңағы 20 жылды сонша қажет пе екен зерттеу деген. Кешіріңіздер, Париж коммунасы 78 күн болған дүниеге келгенде. Сол Париж коммунасы туралы мыңдаған монография мен оқулықтар жазылған. Ал 23 жыл деген, 22 жыл енді, биыл 23 жыл кетті ғой. 22 жыл мемлекет үшін әсіресе қазіргі заманда бұл аз кезең емес. Және дәл осы жылдары Қазақстанда керемет үлкен өзгерістер болды. Қазақстан біріншіден жаңағы Біріккен ұлттар ұйымының мүшесі болды. Өзінің керемет бір терең реформаларын қазір мысалы нарықты экономикасы бір мемлекет жүз ғой біз. Сонымен қоса астанамыз ауысты, президенттік билік енді бізге. Яғни осындай көптеген керемет үлкен жаңалықтарды неге көрсетпеске, неге зерттемеске. Бірақ тәуелсіздік жылдарын зерттеген кезде біз мен айтып жүрген әңгіме, біз тек қана жақсы жағын емес, айталық мына экономикалық реформа жасалған кезде, әсіресе 91-90 жылдары
елдің қиналғаны туралы, басқа да біздің елде болып отқан кейбір кемшіліктер бар, сол туралы ашық айтып отырсамыз. Және ол біздің жазылған кітаптарда бар, егер де Жанболат Талыбұлы оқысаң. Мен айтып кетейін, қазір Қазақстан тарихы деген университеттер оқып отқан оқулық бар, көп кітап, мынандай сыртында Қазақстанның емленісі бар. Одан кейін үш томдық шығарды біз былтыр тағы да Қазақстан тарихы. Жалпы бұл әңгіме ашық түрде біз жалпы ғылыми түрде ақиқатын айтып отырсамыз. Келесі мәселе, Қазақстан тарихы деп атаған дұрыс па, әлде қазақ тарихы деген қазақ тарихы деп атаған дұрыс па деген күңгірлік кетті ма емес? Қазақ тарихы деп атаған дұрыс па деген сұрақ жалпы қайта қайта қойылып жүр. Оны менің кейбір әріптестерім айтады қазақ тарихы деп атайды. Мысалы менің ойымша жаңағы ғалым ретінде, автор ретінде менің ойымша Қазақстан тарихы деген ат дұрыс болар еді. Кейбіреулер айтады отан тарихы деп атайды. Егер де біз отан тарихы десек, онда қазақ деген сөз шықпайын деп тұр. Қазақ тарихы десек, онда біз мемлекет емес, бір қазақ елі сияқты көрініп тұрмыз да, Қазақстан деген кәдімгі әлемдік рубрикаторларда, әлемдік каталогтарға Қазақстан Республикасы деген заңды түрде кірген атау, сондықтан осы дұрыс деп ойлаймын. Қазақстан тарихы деп атаңыз. Келесі мәселе, шекаралар 1991 жылдары сызылды деп айтып жүр дейсіз ғой. Шын мәнінде Әлімхан Ермеков туралы жалпы біз былтыр ғана, егер де сіз Жанболат баспасөзді байқасаңыз, арнайы біздің институттың ғалымдары менің басқаруыммен, оның авторы Жанна Қыдыралина, Әлімхан Ермеков туралы, Жұмабек Тәшенов туралы арнайы кітап шығарғанбыз. Жалпы алаш ардақтылары 1990-лар менің кітабымда жаңа айтып өткен университеттер кітаптарда Әлихан Ермеков, Ахан, Мұстафа Шоқайлар барлығы айтылып кетеді. Тек сіз сол кітаптарды ерінбей тауып оқыңыз жаңалы. Ал шекара туралы айтсақ, біз өте бір маңызды мәселе, иә, 1991 жылы ФСР бөлінгенде біздің кәдімгі бұрынғы ксро құрамындағы шекараларымыз қалған еді. Бірақ одан кейін өте маңызды мәселе, делимитация дейді, демаркация дейді, яғни заңды түрде юридически жаңа айтқанда заңды түрде заңдастыру керек еді. Осы делимитация мен демаркация біздің қазіргі президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев кезінде және тәуелсіз Қазақстан кезінде нақтыланды. Айталық қазірдің өзінде мысалы өзбекпен, өздеріңіз білесіздер ғой, өзбекпен қырғыз арасында кикілжің бір себебі олар осы күнге дейін сол делимитацияны өткізбегендікте. Ана басқа бір кейбір елдердің ксро-ның құрамында қазір болып отқан кикілжің енді уақыт аз болғасын тым кетпейін, Кавказда, Украинада болып отқан кейбір мәселелер бар. Соның негізгі себебі ана Қазақстан өткізген делимитация мен демаркацияны олар өткізбеді. Сондықтан көптеген мәселе қалып отыр. Тағы да қайтып айтамын, алаш азаматтары ол туралы арнайы кітаптар да жазылды және оқулықтар біз ылғи айтып отырмыз. Жалпы менің ойымша тарихта ұмытылатын азаматтар болмау керек. Әсіресе мына ел үшін кәдімгі еңбек еткен адамдар міндетті түрде айтылып кетіп отыру керек. Жақсы, рахмет. Келесі сұрақ. Біздің мына оқу шығарып өткен заманда ана көне тарихымыз үшін алдын ала сол архивтермен кәдімгі келіссөз жүргізіледі. Олармен бізге қатысты қандай құжаттар бар, олар айтпақшы барлық құжатты бермеуге тырысады. Сондықтан өте маңызды ғалымның өзі барып сол архивте не кітапханада жұмыс істеуі, ғалымдармен кездесуі. Мен мысалы осы ғалымдардың шетелге барып жатқанын, әсіресе біз әзірше біз тек қана терең тарихты, орта ғасырлық және көне тарихты зерттеп жіберіп отырмыз да, топтарды осы негізі. Осылардың тауып отқан құжаттар өте маңызды деп ойлаймын. Өте маңызды деп ойлаймын. Енді келесі жаңағы кезең, олар тапқан құжаттарды сараптамадан өткізіледі. Оны тарихшылар арнайы топ құрылды, сараптамашылар топтар. Оны қайсы, қай деңгейде екені ол көрсетіледі. Және жаңа айтып кеткендей, қазір ұлттық орталық бар, археографиялық ұлттық орталық бар, оның директоры Әбдірісілова Ләззат деген, солар арнайы осы құжаттарды жинап, бұл негізі копия ғой, енді ешкім оригинал бізге бермейді, оларды құжаттарды жинап, Құдай қаласа жылдың аяғында ма, енді оны кейін белгілі болар, арнайы шақырып осы сіздерді
біз таныстырамыз. Жалпы қоғам келген құжаттарын міндетті түрде танысу керек. Екінші мәселе жас ғалымдар ассоциациясы өте қажет деп ойлаймыз. Біз үшін өте бір маңызды мәселе мынау. Жалпы тек қана тарихшылар емес, басқа ғалымда да соңғы кезде жастар азайып кетті ғой. Бизнеске кетті, мұнайшы болып кетті, заңгер болып кетті деген сияқты. Бірақ соңғы кезде бір қызығы жастардың арасында тарихқа деген қызығушылықты молай бастады. Бұл ассоциацияның негізгі міндеті біз жас ғалымдарға жол беру, оларға көмектесу жүру, олардың мұқтаждарын, мұң мұқтаждарын кәдімгі ел алдында, мемлекет алдында айтып отыру, материалдық мұқтажы бар. Сосын, бірақ сонымен қоса әрине өте маңызды мәселе ол олардың кәдімгі күш қуатын пайдаланып біздің осы жаңа буын тарихшылар буын тәрбиелеу. Біз жастарға көп көңіл атқарамыз, жалпы көп үміт артамыз деп айта алады. Бағымызға қарай жап жақсы бізде ғалымдар бар. Біздің басқа да жаңағы елдің ардақтылары шетелде қалды ғой. Жаңа айтып кеткен Мұстафа Шоқайдың Германияда қалды. Әлихан Бөкейханов пен Нығымбет Нұрмақов, Тұрар Рысқұловтың өзінің қаза тапқан жері Мәскеу. Яғни кейкі батырдың жаңағы оның мүрдесі қайда екенін біз білмейміз. Сонда бұл мәселе өте маңызды. Әрине бұл мәселе көтеріліп отыру керек, бірақ мен ойлаймын бұл кешенді түрде сол мемлекеттің деңгейге шығарған дұрыс па деген ойдамын. Екінші сұрақ, кеше Ресейдің Госдуманың спикері Сергей Нарышкин айтты, Қазақстанның Ресейдің Украина Белоруссияның аумағында орыстарды шоқындырған Сергей Радонежскийға ескерткіш тағамыз. Радонежский. Сергей Радонежский болар. Соған байланысты пікіріңіз. Уақыт келді ма, олар жарайды православный елдер. Бізге мұсылман дінін алып келген адамымыз бар, Ресейге барып ескерткіш тағамыз. Енді менің ойымша мысалы мемлекет думаның басшысы болсын, қайраткері болсын, ол сөйлеу керек өз мемлекеттің шекара деңгейінде. Яғни ол сөйлеу керек Ресейге қатысты әңгімелерді айтып отыру керек. Қазақстандағы мәселелер ол Қазақстанның біз арнайы өзі шіркеу орталығымыз бар ғой, христиандар орталығы бар. Ол мәселе өз бетімен көтеріліп отыру керек деп ойлаймын. Ол уже келісім бар, тұрғызамыз деп нақты айтып тұр. Сенімді түрде айтып отыр ғой. Не жасаймыз дейді? Жаңағы ескерткіш тұрғызамыз жаңағы Сергейге. Оны мен естіген жоқпын, бірақ жаңа ойым сол. Негізі ол өзі сол өз мемлекет деңгейінде, мемлекет шеңберінде айтылып отырған әңгімелер ғой. Біз жаңағы дербес мемлекет ретінде біз өз ішкі саясатымызды жүргізіп отыратын мемлекетпіз. Ал қандай шешімдер болса оны кейін естейік. Әзірше мен естіген жоқ мұндай шешім бар екенін. Соңғы сұрақ, теңгеңізге 20 жыл, 4 теңгеңізге. Yeah. Соған байланысты жаңа Қазақстан тарихын жазуда теңгеге бір ерекше басымдық беріле ме? Иә. Бұл мына біздің жазған кітаптарымызда осы мемлекет тарихы институты жазған кітаптарды қарасаңыздар, онда арнайы параграф бар, ұлттық валютаны енгізілу деген. Оның дизайн туралы, оның авторлары туралы, оның қалай қиын жағдайда енгізілгені және экономикаға әкелген пайдасы туралы орысша да қазақша да айтылып кеткен кітапта бар. Ары қарай зерттелі ме? Енді ол валютаны енгізу деген жалпы өзі бір ол бір акт қой, бір кәдімгі оларға көп бір қысқа ғана уақыт алатын зат. Бірақ кейін зерттелуі мүмкін, мысалы айталық ұлттық теңге қанша салмақты дизайн қанша. Иә, ондай бір ол арнайы бір зерттеу жүргізіп отыру керек. Бірақ өзі мына тарихта зерттелетін заттар көп өзі. Айталық ең мықты, ең көп зерттелетін жағдай ол адам тағдыры болу керек жалпы тарихта. Мысалы мен үшін өте қызық мәселе осы тәуелсіздік алғанда Қазақстанда және қазақ халқының жаңағы ахуалы әлеуметтік. Сол кездегі олардың қиыншылығы көрген, сол кездегі қуанышы, сол кездегі мынау совхоз мен колхоздар алғанда абдырап қалғаны, қалаларға ауысуы, осы мына тәуелсіз мемлекет ретінде өзінің сезінуі сияқты көптеген мәселелер зерттеу қажет етеді деп ойлаймын. Және біз осыны жазып отырамыз, айтып отырамыз. Осы мына Астананы айтқан кезде бір көбі бір байқамайтын бір жағдай бар. Астана менің ойымша біздің қазақ ұлтына бір керемет, өзіне бір сенім қондырды жүрегіне. Егер де біз оған дейін басқа
жердің азаматтарының саяси қайраткерлердің шешім бойынша жүретін халық болсақ, Астана туралы шешім қабылдау елбасының және Астанаға көшу және Астананы осында әсем қала қып салуы бұл әрине тәуелсіз Қазақстанның кәдімгі ең бір құтты қадамдарының бірі және сонымен қоса әрбір азаматтың өзіне бір кәдімгі бір сенім бізді халық біз қала екенбіз ғой біздің қолымыздан келеді екен ғой деген бір сенім ұялатты сол мені қуантады жоқ оны қалай өзгерт кім өзгерткенін білмеймін біз мысалы типтік бағдарламада бұны тек ана ұлы отан соғысы деп қараса онда айталық жапониясымен соғысқан яғни басқа соғыстар қалып қояйын деп тұр әрі сол мынау бағдарламада бар мысалы айталық 41-ші жылы Уинстон Ұлыбританияның басшысы және француз республикасының басшылары қайта